Орусияда Дима Билан болсо, Кыргызстанда Мирбек Атабеков деген руагында жаңырбады эле. Чындыгында эле бизден биз сыймыктанган эмгекчил жана ушунчалык жаштыгына карабастан Кыргыз Республикасынан эмгек сиңирген артисттин наамына татып отурган мыкты мырзабыз Мирбек мырза бүгүн бизге келип калды. Мирбек Атабеков конокто. Саламатсыңарбы? Атаңыз менен? Жакшы абдан сонун, өзүңүздөр кандайсыздар? Жакшы. Баарыңыздарды майрамыңыздар менен куттуктайм. НТС телекөрүүчүлөрүн сиздерди өтүп кеткен майрамдарыңыз менен куттуктайм. Жана ошондой эле биздин бизге ушу бакыбат жашоо тартуулаган биздин ардагерлерибизди дагы чын жүрөктөн куттуктайбыз. Өтүп кеткен 9-май майрамыңыздар менен, жеңиш күнүңүздөр менен куттуктайм. Рахмат деп айталы телекөрүүчүлөрдүн атынан сизге. Бүгүнкү кезигишүүбүздүн негизги себеби бул сиздин акыркы чыгармаңыз. Жолуктуң неге жана НТС телеканалы менен биргеликте быйыл ушул өткөн кечээ жакында эле клип тартууга да жетиштиңиз. Клип тууралуу маалымат бере өтсөңүз, бүгүн бизде эксклюзив. Бул клипти деген ушул негизинен НТС каналынын жардамында бир топ зор деп айтсак болот. Себеп дегенде ушул НТС каналдын жаңы студиясы ачылган, өзүңүздөр билесиздер. Ал жакта дагы шарттар дагы абдан жакшы. Ушул клипти деген бул жерде көбүнчө бул светтерди, жаңы технологияларды колдондук. Буга чейин деген ушул Америкада клиптерди көрүп алып, булар экрандардан кантип буларды деген баягы ушунча килейген проекторлорду кантип колдонушат деп таң калчубуз да. Мурда дегенде бизде экрандар бар болчу, бирок чоң ангарларга барып баягы алардын баарын установка кылганга шарттар жок болчу да. Шарт болсо дагы, бирок электрический жагынан проблемалар бар болчу, ушу технический проблемалар көп болчу. Ошондуктан мына жашныкка мындай мүмкүнчүлүктөр ачылып, биз ушул НТС каналынын чоң студиясынан да тартканга мүмкүнчүлүк болду. Кудайым буйруса, азыр да күбө боло аласыздар деп ойлойм. Мен бул жаңы бул алдыга болгон бир кадам болду деп ойлойм. Бул жерде бир кандай дагы баягы сюжет жок, сюжет жок эле, жөн эле баягы студияда ушу жаңы технологиялардын жардамы менен бир башкача бир аз абстракция бар го дейм э башкача агымда бир тартайын деп чечтик. Бул негизи клиптин негизги ушу идеясы ушу режиссеру Мирлан Саткынбаевге таандык. Мирлан дагы өзү билесиз го, өзү анын жашоосу деле абстракция да мындайча айтканда. Сиз ушунчалык айтып калдыңыз, мен көз алдыма тартыла баштады да чындыгында кадрлар. Азырчы миң уккандан бир көргөн артык деп коет эмеспи? Бир акыркы суроом, жолуктуң неге чыгармасынын авторлорун айтып кетпесек болбойт? Сөзү орун ким жазды эле? Бунун обону өзүмө таандык. Негизинен көбүнчө баягы гитаранын коштоосу менен же болбосо бир музыканын жардамы менен ырлар чыкчу, бирок бул чыгарма биринчи ошо обон жөнүнө жаралып, анан обонго музыка баягы коштолду. Анан кийин сөзүн болсо ушул биздин досубуз Акбар Сүйүнбаев, Акбар Кубанычбеков. Кубанычбеков. Мен да бат батан алмаштырып турам эки досубузду, бирок таарынышпайт го дейм. Экөө бири бирине тең келген. Экөө да окшошуп кетет айтканда, мүнөздөрү дагы. Негизи Акбар деген бал жигиттердин баары эле жакшы адамдар экен. Туура, чындыгында эле жаңы багыт, жаңы тепкич десек болот. Мындан ары дагы кудайым буйруса бул тепкич менен дагы да болсо өйдө көтөрүлүп көтөрүлүп дүйнөлүк аренадан сизди көрүүгө ашыгып турабыз чындыгында. Рахмат. Рахмат. Айта турган оюңуз клип боюнча сиздин оюңуз? Сиз өзүңүздүн копуңуз? Менин оюмча деген ушул клипке тартылган негизи ушул бийчилерибиз бар. Ушул статус деген группага чоң ыраазычылык билдиребиз. Алардын дагы ушул даяр костюмдары дагы биздин ушул клипке дагы туура келип калды. Бул жагынан кичине жеңил болду биз үчүн. Андан тышкары дагы негизинен башка дагы тарта турган жерлер бар болчу, бирок биз деген ошо бул камераны арендага алганбыз. Анан баягы жетишинче тарттык, бирок дагы башка күнгө алганга баягы арендага алайын десек ал кино тартылык киного тартылган камера болчу. Анан баягы бир айдан кийин бошойт дегенден анан башка камерага тартып көрдүк, бирок баары бир эки башка камера тартканда баары бир эки ар кандай клип болуп калат экен да. Ошол бойдон анан ошол студияда тартылган бир жердеги локацияларды эле калтырдык. Негизинен эми мен ойлойм, ишенем, кудайым буйруса көрөрмандарыбызга, угуучуларга сөзсүз түрдө жагат деп ойлойм, көрөрмандарыбызга. Эми жаккандарга да жагып
Да, жақшы көргендер де болады. Бағанда арғанда сын пікірлер де олшы мүмкін, бірақ қанда ғана ол болса дағы біз қолдан кеш әрекет үсті жасадық. Құдайым бұрса дағы бұл ақырқы клиппес. Мұндан дағы көп-көп клиптерді тарта өреміз. Біз бұл күнгі чейін негедір Елинаны көргенде, Құрманжанды атқан образымен көріп келгеміз. Бұл рет біз жаңа ампулада байқадық. Дегелі актердің составты қантып таңдадыңыздар, жаңа бұл образыменен елге емнені жетіп кергеніздер келді. Емне ойды? Біз клипті тартқанға чейін бір жұма кастинг қылып, арғаз жерлерін іздедік, бірақ бір де қыз тапқан жоқпыз. Анан клипті тартайын датқанда, бір күн қалғанда үш қыздың дайыр болып қалды. Үш қыз. Анан үшінің қайсын тартарысы білбей, анан кейін үшінің тәң тартып салдық. Мұз қалдық бірімді. Екі қызды деген тияқта ұшу, гитара, үш қызды гитара ойнап тұрдық. Бүресін клавиш ойнап тұрып, бүресін билет тіріп тарттық. Анан Елин Абай қызын ұшу негізге тартуға тура келді. Себеп дегенде ұрдындағы кішіне мұнда қарап көрсөздер, нұқырақ біздің қырғызының колориттік бірі өзінше бір қайрықтар бар да, оғының да. Алайме музыкасы дағы заман бап болғандықтан, Елинаны дағы өзінің заман бап кейін кенге тура келді деп айтсам болады да. Жаңадан танытамыз, біз сүйген актрисамыздағы Елина Абайқызына. Ең аяғында, Елина, сізді бір башқа аламға чақырғандай елес қалтырды да, дегелі сіздің пікіріңіз бойынша қырғыздың көрушісі жалпақ тілімен түшіндіріліп, тапталып, чайналып берген клиптерден тажап, ұшындай өңгіптігі біраз клип көргенден кейін дағы бір 5 минут. Сюжеттік клиптерден біз кішіне алыстап баштадығы ұқшайды. Жоқ, әмі ардайым өзгөрілер болады. Сюжеттік клиптерділі керек. Себеп дегенде бағы тарбия беріші жақшы бірі сюжеттер болса, албетте бұл мұндай клиптер ардайым актуалды болады арғайсы күндері. Бірақ бағы кішіне осы да бұл ғырдың өзі негізі қандай айтсам, стилистикасы ұшындай клипті тартуға мәжбүр болды деп айтсам болды да. Стилистикасы бір космикалық кен біраз. Ошо кішіне космос, кішіне қиял, мейкіндік деген нәрсені. Чексіздік деген темалы. Ошоның әметті тұрды да. Қалап тұрды деп айтсам болады. Бұл жақтан сіз эфирге келген кезде қанша жерден біздің редакциямыз біраз қамданып, бұл армандарыңыздан болған сұрақтардың екі-үшеуін дайырдап қойған елек. Бір екі сұрау берелік тест-тезінен. Мүрбек болса, айтыңызша, егер сіз менен көшеден жолығып қалсақ, біз өзіңіз қандай алып жүрсіз керек дейді. Сізге жағынышы. Сізге ұшырап қалса, көшеден баратып, өзің қандай алып жүрсіз арыл? Емей, өзіңіздерді тартын бастан еркін алып жүріңіздерді өтінем. Мен қандай айтсам, мен тартынғандарды жақшы көрем, өзгөчі қыз кішілерге жарашат болшы керекті өлем тартынған. Бірақ қандай айтсам, мені қандай қаласыңыздар, мен бәрі бір сіздердің жақшы сапаттарыңыздарды, жаман сапаттарыңыздарды барын тура қалып алғанға әрекет қыламын. Азаматсыз, рахмат. Дағы бір соңғы сұрағым бірі болсын, көпшілікте ата-аналар өзінің ішке ашыра албай қалған қиялдарын балдарына ішке ашыртады. Сіз оғыңызға ұшындай ашырта тұрған қиялыңыз бар ба? Негізінде чоң апаларының, апасының үміттері айуы зор деп айтсам болады. Талаптары көп, себеп дегенде алардың үмітінде атасы ұрдаса, баласында дағы ұрдайды болса керек, ұшы баласы да ұрдаса кен деп қалашат. Мен айтамда, маның қақтан білесіздерем, ұшыншалық өзіңіздерді настрой қылып, үміт құл оланан кейін ұрда ойған сәлім не оласыңар деп. Барды құдайдың қолында деп, айтқыла деп, үшінтпеге де өзімді ұмды сезіп қоламда. Бірақ ем құдайдың қолында болшы керекті өлем, ал өзі таңдайды да өзі кесе. Мен айталбай, маны қандай олады, емін олады. Бірақ
Егер де бағы атасын жолын таңдап, ұрдайын деп чықса деле, мен аға қаршы болғым. Ақырқы сұрауысты зат олалы, қысқан ұсқа жауапты күтөз. Сіз оқуған китептердің арасынан қайсы қармандың жашуысы менен бір күнді ағы олса, жашағыңыз келет дейді. Гүлзатайым жанаттыр. Қайсы қармандың жашуысы менен? Сіз оқуған китептердің арасынан қайсы қармандың жашуысы менен жашуыны самайсыз. Қиялданғансыз бәлкім. Мен ұшы Чыңғыз Айтматовтың бір күндік жашуысын көрім келетті. Бір күндік ой жүгіртісін байғыл, қандай емне жөнді ойлауынды кейін, ұшол жөнді ойлауынды келетті. Қандай сезімдер өткөргені? Ұшоның көзіменен байғы ағаламды көрім келетті. Ең соның жоқ болды, рахмат сізге расшылысты білдіреуіз. Дағыда олса бейіктіктерді қалай, Салам НТС телеканалы Таңшолар дайым сізді қолдап, эфирден күті алуға дайынбыз. Қырғыз Республикасының еңбек сіңірген артист Темірбек Атабековтың эксклюзивті жолықтың неге келіпе, бір ғана сіздің эксклюзивті телеканалы НТС телеканалында болу өтті. Бір ғанша мүліттің соң көрішіміз.